Ақмола облысына қарасты Қаражар ауылының ажары тайғалы қашан. Қаңырады, тұрғындары қалжырады. Жұмыстың жоқтығынан жанбағыс қиындап, қара халықтың жағдайы күннен күнге нашарлай бастаған. Шамалар жеткендері қорадағы малын сатып қарап отырған, ал қолы қысқалары ауылда қалған. Олардың ішінде молдашевтар отбасы да бар. Көшейін десе қаражат жоқ, көшпейін десе күнкөріс діңкелеткен жанұяға үкімет дер кезінде қол ұшын созады. Жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша Атбасар қаласынан 3 бөлмелі баспана табыс етті. Молдашевтардың жалпы несібесі мол екен. Жаңа үй анау-мынау емес, 110 жылға жалға берілген. Жағдай жақсарып жатса, 7 жылдан соң жекешелендіріп аламыз деп отыр. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында тоқырауға шыдамай Қаражар ауылының халқы жан жаққа үдере көшті. Содан бері 20 жылдың ішінде қаңыраған үйлердің әр жерінен 10 шақты түтін ғана байқалатын. Солардың бірі Молдашевтар отбасының шаңырағы. Болашағы баянсыз ауылда күнкөріс қиындады. Алдағы өміріміз не болады деп жүргенде оның да шешімі талды. Мұнда келгенде балама да жұмыс берді. Балам стеклопластикта істейді, ер балам. Қыз балам маслихатта істейді, оқуды 2 жыл болды бітіргеніне. Өзіме жұмыс берді осында. Жақын жерден. Өте ризамын. Бәріне үлкен рахмет. Қаражар ауылынан келген әр отбасы жаңа үймен қамтылды, сондай-ақ табыс табуға жарайтындары жұмысқа орналасып жатыр. 6 семей составляет из села Қаражар. 6 отбасы Қаражар ауылынан Атбасар қаласына көшірілді. Себебі бұл жерде экономикалық өсу бар. Ал Қаражарда не мектеп болмады, не жұмыс жоқ. Бір сөзбен айтқанда, ауылдың ахуалы нашар еді. Бұлыңғыр алаңды күндер осылай артта қалды. Енді жаңа ауылға жаңа баспана өшті. Бұл үйлер 110 жылға жалға беріледі. Ай сайын 3100 теңге төлеп тұрады. Сондай-ақ отбасы жаңа шаңырақты 7 жылдан соң сатып алып, жекешелендіруге құқылы. Ерболат Төлегенұлы, Анатолий Полянный, Қазақстан ұлттық телеарнасы.